Елордада дәстүрлі халықаралық Астана қылышы турнирі өтіп жатыр. Биыл 4-ші рет ұйымдастырылып отырған додаға Өзбекстаннан, Ресейден және өзімізден 200 шебер қатысып, білек күші мен шапшаңдығын сынға салады. 5 күннің ішінде жеке және топтық біріншілікте 18 түрлі марапат ойнатылады. Үздіктеріне ұлттық құрамаға кіруге мүмкіндік бар. Қазір командалық сайыста отандық спортшылар алға шықты. Бұл турнир Азия ойындары алдындағы дайындық. Жерлестеріміз халықаралық додаға сақадай сай болуы керек. Сондықтан бізде екі түрлі жастағы спортшылар бар. Үлкендері де кішісі де қылыштасады. Бұл спорттың осы түрін елімізде насихаттау үшін де ұйымдастырылған іс-шара.